Амбулаториялық жағдайда онкологиялық науқастарды оңалту, санитарлық-курорттық емдеу және онкологиялық науқастардың еңбек ету мәселелері. Медициналық оңалту дегеніміз бұл белсенді процесс, оның мақсаты аурудың немесе жарақатын салдарынан бұзылған функциялардың толық қалпына келуіне қол жеткізу. Ал бұған қол жеткізу мүмкін болмаған жағдайда компенсаторлық және алмастыру құралдарын дамыту болып табылады. Онкологиялық науқастарды оңалтудың 4 кезеңі бар. Біріншісі – басталуы. Амбулаторлық жағдайда жүзеге асырылуы тиіс және негізінен тексеру және диагноз қою кезінде науқастың моральдық жағдайын жеңілдету. Екінші кезеңі – іске қарсы емдеудің уақыты әсерлерін алдын алуда қоса алғанда стационарға емдеу. Үшінші кезең – радикалды емдеуден кейінгі алғашқы айлары. Соңғы кезең, төртінші кезең, іске қарсы емдеудің жүргізу мүмкін болмаған кезде, қатерлі ауруды прогрессиялау кезінде тартымдық симптомдарын жою үшін симптоматикалық емдеу. Онкологиялық аурулардың оңалтуы, хирургиялық емдеу, сәулелік және дәрілік терапия асқынуларын және жанама әсерлерін жою. Дененің жалпы төзімділігін арттыру, аурудан туындылған психологиялық бұзылуларды және білу. Науқас ем алғаннан кейін өмірге бейімделіп, оның физикалық және психологиялық жай-күйін өзгеруіне кейін үйге қайтуға дайындау. Оңалту кезеңдері. Онкологиялық науқастарды оңалту негізі емдеу аяқталғаннан кейін де сәулелік және химиотерапия курстары арасында да жүргізіле береді. Емдеу процесіндегі оңалту емдеушілерге емдеудің жағымсыз салдарынан жеңуге және келесі курс алдында күштерді қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Санаторлы-курорттық емдеу сөзсіз әртүрлі аурулар бойынша арнайы терапия алған адамдарды қалпына келтіру емінің 10 факторы болып табылады. Науқастарды жергілікті санаторийге аурудың қайтаруына белгілері болғамал жағдайында ісікке қарсы радикалды емдеу аяқталғаннан кейін 3-6 айдан кейін, ар курорттарға 6-12 айдан кейін жіберуге болады. Санаторий курорттық емделуге жіберер алдында науқастар онкологтан толық тексеруден өтуі тиіс. Одан кейін әрекет ету мерзімі 1 айдан құрайды. Жергілікті санаторийге немесе науқас тұратын климаттық аймақтың курорттарына емдеу жылдың кез келген уақытында болады. Осылайша, қатерлі ісіктердің барлық нысандарымен және локализациядарымен ауыратын науқастар және қатерлі ісікке қарсы радикалды емделген және 5 және одан да көп жыл қайталануы мен метастары жоқ мүгедектерге әртүрлі ілеспелі аурулар бойынша жіберілуі мүмкін. Оларға қан айналымы органдары, ас қорыту мүшелері патологиясы барлықтары жатады. Онкологиялық науқастар мен мүгедектерді санаторий-курорттық емдеуге қарсы айғақтар санаториялық-курорттық факторлардың ерекшеліктерімен, онкологиялық аурулардың ерекшеліктерімен айқынданады. Бірінші және екінші санаты қатерлі аурулардың бар адамдардың еңбекке қабілетін сараптау кезіндегі міндет дұрыс диагноз қоюы. Ол, оның ішінде аурудың атауы, зақымдануы, морфологиялық өзгерістері, функциялық бұзулар дәрежесі. Барлық науқастарға уақытша еңбекке жарамсыздық белгілері мен болжамды мерзімдері мынадай кезеңге анықталады. Онкологиялық аурулардың диагностика кезінде зерттеу мақсатында емдеудің өзі. Онкологиялық науқастар мен мүгедектерді санаторий-курорттық емдеуге жеке авторлары жұмыс істеу ыңғайлығы үшін 4 фактор тобын бөледі. Бірінші топ – медициналық факторлар. Біріншісі – бастапқы ісіктің өсу түрі. Ағзадағы ісіктің орналасуы, оның органдарға қабырғасының өсу дәрежесі, тереңділіктілігі, метастазының жиілігі. Алғашқы ісік жасушаларының морфологиялық саралану дәрежесі. Аймақтық лимфа түйіндерінің жағдайы. Екінші тобы емдеуге байланысты.
Болжамды анықтау үшін жүргізілген асқынулары болуы маңызды емдеу. Олар науқасын жалпы жағдайын, клиникалық болжамын ауырлатады. Үшінші топ жалпы биологиялық белгілермен сипатталады, болжамға әсер етуі мүмкін. Оларға жынысы, жасы, физикалық, психикалық жағдайы, іспелі аурулар жатады. Соңғы төртінші топ әлеуметтік болжам факторларын біріктіреді. Кәсіби, сипаты мен еңбек жағдайлары, білімі, біліктілігі болуы. Кәсіби зияндарын қаралуы тиіс науқастарға онкологиялық аурулармен тұрғысынан олардың өзара өз әсері. Бұл деңгейді толық бағалауға мүмкіндік береді.